Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бізде Абайдың төртінші қара сөзі. Бұл қара сөздің мәтіні өте оңай. Оқыған адам бірден түсіне алады. Әрбір байқаған адам білсе керек. Бірақ Абай айтып тұр, байқаған адам білсе керек дейді. Бұл жерде бір категорияны бөліп тұр. Барлық адам емес, нақты байқау керек. Күлкі жайында айтады. Күлкі өзі бір мастық екенін, әрбір мас кісіден ғафил көп өтетұғынын, әрбір мастың сөйлеген кезінде бас ауыртатынын. Күлкі деген тікелей мағынасында әрине ол күлкі біз білетін. Одан бөлек мастыққа қарай әкеліп тұр. Ол енді ойынға салыну, ішкілікке салыну, алаңсыздыққа салыну, құр босқа өмірді сүрудің барлығын үлкен бір күлкі деген категорияға жинастырып тұр. Бұлай болғанда күлкіге салынған кісі не шаруадан, не ақылдан, не бір ұят келерлік істен құр ғафил көп өткізіп отырса керек. Осындай күлкішілдікке салыну адамға түбі жақсылық әкелмейді, оның өмірі бос өтіп жатады. Ұят келерлік істен, яғни ұят болады деген сөзден де оның шаруасы да ақсайды, ақыретте ақылы да ақсайды дейді. Осындай ғафилдік көп өткізіп, өлмеген кісінің не дүниеде, не ақыретте басы бір ауырмай қалмаса керек дейді. Осы күлкіге салынған адам түбі өмірде де, немесе ақыретте де түбі бір өкінеді дейді. Енді осы күлкіге қарама қарсы Абай келесі абзацта уайым қайғыға байланысты былай дейді. Әрбір уайым қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не ақирет шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әрбір жинақылықтың түбі кәніш болса керек. Яғни жаңа күлкішілдікті айттық, өмірді бос өткізу, арзан ойын күлкіге салыну, күлу. Енді осыларға қарама қарсы ол бізде уайым қайғы. Уайым қайғыға салынған адам өкінбейді дейді. Дүние шаруасына немесе ақырет шаруасына, және оның түбі бір мақсатқа, кеніш деп айтып тұр, бір мақсатқа жетеді дейді. Бірақ қандай уайым қайғы екендігін әрі қарай түсіндіреді. Енді олай болғанда үнемі уайым қайғымен жүре аламыз ба? Үнемі күлмей жүруге жан шыдай ма екен? Деп екі риторикалық сұрау қояды. Енді адам өмір бойы уайым қайғымен жүре алмайтындығы ол белгілі. Соған жауап береді. Жоқ, мен үнемі уайым қайғымен бол демеймін. Абай айтып тұр. Үнемі уайым қайғымен бол демейді. Уайым қайғысыздығыңа уайым қайғы қыл дейді. Яғни, егер сізде ештеңені алаңдамасаңыз, ештеңені ойламасаңыз, күйіп піспесеңіз, белгілі бір мақсатыңыз болмаса, адам мақсат қойғаннан кейін, бір шаруа істегеннен кейін, әрине ол шаруа қалай бітеді екен деп уайымдайды, кеңеседі, ақыл сұрайды, жаңағыдай жетпей жатқан жерлері болса түзетеді, қосады дегенде. Егер де осындай бір уайым қайғысыз, тек қана алаңсыз ғана өмір сүріп жатсаң, онда сол адамға уайымдау керек дейді. Яғни, демек, өмірі құр ғафил өтіп жатыр дейді. Сол уайым қайғысыздықтан, яғни жаңағы алаңсыз жүрген адамға айтады, құтыларлық орынды харекет табу керек, һәм қылу керек дейді. Уайым қайғысы жүрсең, белгілі бір іспен айналыс, бір орынды харекетпен айналыс. Оны біріншіден тауып іздеп, адам ойланып табу керек, өзіне қай харекет сай келетіндігін. Одан кейін және оны қылу керек дейді. Және сол іспен айналысу керек. Тек қана оны тауып қана қоймай, жоспарлап қана қоймай, сол іспен әрі қарай мүмкіндігінше тұрақты айналысуға тырысу керек дейді. Әрбір орынды харекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Адам өзі бір дұрыс іс істеп жатса, орынды харекет істеп жатса, біреуге көмектесіп жатса, бір іс бастап, сол істі соңына дейін жеткізем деп уайыммен жүрсе, онда адамның уайымы азаяды дейді. Шын ғой, өйткені адамда рахаттану болады, соның нәтижесінде ол мал табуы мүмкін, қоғамдағы кісілердің ризашылығын алуы мүмкін. Соның әсерінен уайым қайғы азаяды дейді. Орынсыз күлкімен азайтпа, орынды харекетпен азайт дейді. Егер сенің уайым қайғың болса, орынсыз күлкімен, яғни жаңағыдай бір бос күлу, бос жүру, ішкілікке салыну, бір жаман әдеттерге үйір болу, немесе жаңағыдай қазір бір ойын құмарлық деген нәрсе шыққан, сондай нәрселермен емес, керісінше орынды харекетпен азайт дейді. Сонда адамның қайғысы азая түседі дейді. Енді әрі қарай осы уайым қайғыға байланысты депрессия мәселесі бар. Жаңа өзі айтып өтті, мен үнемі уайым қайғымен жүр демеймін деп. Соны әрі қарай Абай таратады. Шығар есігін таба алмай, уайым қайғының ішіне кіріп алып, қамалып қалмақ өзі де бір антұрғандық. Яғни, депрессияны Абай құптамайды.
уайым болу керек адамда, бірақ оның белгілі бір шегі болу керек дейді. Өз Абайдың ары қарай қара сөздерінде бар, әрбір нәрсенің өлшемі бар дейді. Сол оған да біз бұйырса алда келеміз. Уайым қайғыға салынып кетпе дейді. Оны белгілі бір деңгейде ұстан дейді. Және әрбір жаман кісінің қылығына күлсең, оған рахаттанып күлме дейді. Ыза болғаннан. Егер адамның бір жаман қылығын көрсеңіз, оған рахаттанып күліп, ол адамды дұшпан санап, одан сол күлкінің арқасында өзіне бір көңіліне медет іздеуді дұрыс емес дейді. Күлуге болады қандай жағдайда? Көрсетіп тұр нақты. Оған ыза болғаннан, яғни реніштен. Өз адамда реніштен де күлкі шығады кейде. Ызалы күлкі өзі де қайғы дейді. Демек сіз ызамен күлетін болсаңыз, ол сіздің қайғырып жатқандығыңызды білдіреді. Ондай күлкіге үнемі өзіңде салынбассың дейді. Енді адам ызалы күлкімен өмір сүре алмайды. Ал жаңағыдай салғырт, ғафил жүретін құр бос күлкіге адам салынып кетуі мүмкін. Ары қарай көп күлкінің бәрінде мақтағаным жоқ. Енді осы күлкілердің түрі көп дегенді айттық. Соның ішінде мынау тікелей мағынасындағы бір күлкіні ерекше атап өткен. Оның ішінде бір күлкі бар ау, Құдай жаратқан орнымен іштен, көкіректен, жүректен келмейді. Қайдан келеді екен? Қолдан жасап, сыртыменен бет аузын түзеп, бай-бай күлкінің әнін сәндеп, әдемішілік үшін күлетін бояма күлкі. Жасампаздық, жағымпаздық, біреуге жағыну үшін, біреудің қалауын табу үшін жалған бет аузды пішінді жасап алып, енді маска дейміз ба, маска киіп алып, өтірік күлуді ерекше даттайды Абай. Ары қарай енді осы қара сөздің қорытындысына қарай келейік. Адам баласы жылап туады, киіп өледі. Туған бетте адам жылап туады, киіп өледі дейді, бір реніші болады дейді адамның. Екі ортада бұл дүниенің рахатының қайда екенін білмей, бірін бірі аңдып, енді жалпы дүниеде рахаттанатын, ләззат алатын нәрселер өте көп. Соның қайда екендігін білмей, бірін бірі аңдып, түбі бір адамның бір-бірін аңду ешкім жақсылыққа апармайды. Оның ішінде жаман мақсатты аңду тіпті адамды құрдымға апарады. Ол жайында алдыңғы екінші қара сөзде де Абай айтып өтті ғой, мынау қазаққа байланысты бір-бірін аңдып отырады деп. Біріне бірі мақтанып, бұл жерде қызғаныш туғызу, өзін басқалардан жоғары қою, тәкаппарлыққа бару, есіл өмірді ескерусіз, босқа жарамсыз қылықпен қор етіп өткізеді де, таусылған күнде бір күндік өмірді бар малына сатып алуға таба алмайды. Мынау қорытындысы өте мықты. Яғни адамда ресурс болуы мүмкін, ақша болуы мүмкін, қартайған шағында бедел болуы мүмкін, бірақ бұрынғы өткен күніңді, уақытыңды қайтып орнына әкеле алмайсың. Ғафилдікпен, құр күлумен, немесе бір-бірін аңдумен дамылсыз өтіп кетсе, ертең содан асқан үлкен өкініш жоқ дейді. Ары қарай қорытынды сөйлем. Қулық саумақ, көз сүзіп, тіленіп, адам саумақ өнерсіз иттің ісі. Ит деген бір категория бар Абайда. Оған да әлі бұйырса келесі қара сөздерде тоқталамыз. Соның бастамасы жалпы қулық, жаңағы бояма күлкі, көз сүзіп тілену бір адамнан, адам саумақ деп келтіріп тұр, жалпы адамға жалыну, иә. Бір қара сөзінде айтқан жоқ па, үшінші қара сөз жаңылмасам. Кісі білмейді, ісі біледі деген сөз шықты, антұрған сөз дейді. Сол сөзді қайтадан қайталап тұрғандай, бұл өнерсіз, яғни бойында өнері жоқ, намысы жоқ, мақсаты жоқ иттің ісі дейді. Одан кейін әуелі, енді мынау ең қорытынды сөйлем, әуелі Құдайға сыйынып, екінші өз қайратыңа сүйеніп, еңбегіңді сау, еңбек қылсаң қара жерде береді, құр тастамайды. Яғни жоспар құрып, Құдайға сыйынып дейді бірінші, екінші өз қайратына сүйеніп, адам жоспар құрғаннан кейін өзінің қайратына сүйеніп әрекет етеді. Мінезіне сүйенеді, өзінің қабілетіне сүйенеді, еңбекқорлығына сүйенеді, еңбегіне сүйенеді, уақытын жұмсауына сүйенеді. Соның негізінде еңбегіңді сау дейді. Яғни адам саумай, нақты өз еңбегіңе сүйен, еңбек қылсаң қара жерде береді, құр тастамайды деп сөзді аяқтайды. Назарларыңызға көп рахмет. YouTube арнамызға тіркеліп кетіңіз. Сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, сіздерді тыңдауға үнемі ашықпыз. Сау саламатта болыңыздар.